Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бүгін эфирде өзіміз шай шектің кезекті шығарылымы. Дәл бүгін біз Ассорти отбасылық мейрамханасының ас үйіндеміз. Ал бізде қонақта Әсел Аманқұлова. Филармония әншісі. Әсел, қалыңыз қалай? Жақсы. Көңіл-күйіңіз қалай? Өте керемет. Жақсы. Бүгін бізге қандай тағам түрін дайындамақшысыз? Сіздерге бүгін ең дәмді әрі дәмді және тез дайындалатын тағамның бірі пицца дайындағым келіп тұр. О, жақсы. Ол үшін бізге не керек екен, алдымен көрермендеріңізге айтып өтіңіз. Бірінші бізге ұн керек болады, сүт керек болады, қант керек болады, дрож, кетчуп дейміз, майонез, жұмыртқа, ірімшік, шұжық және тауық еті керек болады. Бетін әрлеу үшін, дәмін беру үшін, әрлеу үшін перец, қызанақ деген сияқтылар керек болады. Өте жақсы. Енді біз ең алдымен неден бастайық? Мен сізге көмектесейін. Сіз біздің көрермендерімізге қарап тұрып, бәрін жасай беріңіз, иә? Мен сізге айтайын. Мынаны әрлеп былай турай берсеңіз, ең соңында оны пиццамыз дәмді әрі әдемі көріну үшін бетіне қоятындай етіп. Жақсы. Мен бірінші тестамызды дайындай берейін. Жақсы. Ал кеттік. Бірінші ұннан бастайды екен сізе? Ұннан бастаймыз. Ұннан кейін кішкене дрожжымызды саламыз. Енді бұлардың мөлшерлемесі қалай болу керек? Мөлшерімі әрине көп пицца, 2-3 пицца жасайтын болса, кішкене көбірек салады. А егер тек қана бір ғана пицца жасайтын болса, кішкене аз қосады. Енді пиццаның жасауына байланысты мөлшерін сала бересіздер. Жақсы. Әңгімемізді айтып отырып, тағамызды жаса отырақ. Дрожжымызды саламыз, кішкене дәмін беру үшін, кішкене секерімізді саламыз. Қантты, жақсы, бұл қантты не үшін қосуымыз керек негізі? Тестаның кішкене дәмін тәттірек қылып беру үшін сақырды солай саламыз қантымызды. Астың дәмін беретін дұз ғой енді. Кішкене дұзымызды саламыз. Содан кейін майонезімізді саламыз. Майонезді тестамыз кішкене жұмсақ, әрі дәмді болу үшін саламыз. Қанша қасық салу керек? Өзіңіздің тестаңызға байланысты саламыз. Қазір сіз май қосайын деп жатырсыз. Май қосайын деп жатырмын. Майдың қызметі сол сияқты жұмсақ, әрі дәмді болу үшін қосамыз. Енді осы пиццаны үй жағдайында өзіңіз қаншалықты жиі жасайсыз? Қазір бұл пиццаны сіздің жеке бір тағамыңыз үйде жасайтын деп алсақ бола ма? Дәмді және тез болғасын. Әрине, қазір біз кейінгі уақытта осы інімде жақсы көреді, үйдегілерде жақсы көреді. Сондықтан пиццаны қазір үй жағдайында өте көп қолданып жүрміз. Енді барлықтар балада жақсы көреді, үлкен де жақсы көреді, кішісі де жақсы көретін болғасын. Әрдайым осы пиццаны пісіріп жүреміз. Жақсы. Жұмыртқа қосамыз, иә? Жұмыртқамызды қосамыз. Жұмыртқамызды манағы айтып өткенде неше пицца пісіргіміз келеді, соншалықты мөлшерде сала бересіздер. Пиццаңызды көрермендеріміз жегісі келіп, ауыздарынан су ағып отқан шығар. Бұйырса, дайын болғасын, сіздерге ұсынатын боламын. Енді өнеріңізде, жалпы жұмысыңызда, өзіңізде қандай жаңалықтар болып жатыр? Дегенмен де өнер жолында жүрген адамсыз, қазіргі елдегі ахуалға байланысты қандай жұмыс атқарып жатырсыздар? Біздер қазір карантин дейді ғой енді. Карантин болғасын, үй жағдайында дайындығымыз бар. Онлайн дейді ғой қазір. Онлайн жұмысымыз бар. Арасында адам саны шектеулі ғой қазір. Шектеулі болып барып, әр праздниктерде онлайн мерекелердің барлықтарында онлайн түсірілімдер болып жатыр. Қазір енді әншілерді, филармонияның әншілері, үлкен-үлкен әншілеріміз онлайн концерт беруді бастады.
енді ала қаласа, одан кейінгі жас буын біздер ала қаласа, сондай онлайн концерт беруді жоспарлап жатырмыз. Жақсы, енді осы төтенше жағдай дейміз, бұл ахуалдық жағдай әр адамға көп деген нәрселерді түсіндіріп өтті, тіпті концерттің онлайн түрінде болуында түсіндірген сияқты. Біз бәрін салдық, енді тек тамырымызды дайындау ғана қалды. Мен нан турап болдым, әсел енді қазір не істей берейін тағы, нені турау керек, бізде турайтын нәрселер әлі көп сияқты. Қызанағымыз бар. Қызанақты, иә. Қызанақты да дәл осылай турайын, иә, мен сізге. Дәмді және әдемі көріну үшін. Енді әсел, жалпы өзіңіз таңғы асқа қалай қарайсыз, жиі ішесіз бе, болмаса күнделікті әдетте міндетті түрде таңғы асты қалдырмайсыз ба? Таңғы асты біз міндетті түрде ішіледі. Үйде таңғы аста пицца пісіріп үлгерем деп айтпаймын, бірақ таңғы асты міндетті түрде ішеміз біз. Ал мына пицца жағдайын әсіресе менің інім жақсы көретін болғасын, әбет демейміз, кеш демейміз, міндетті түрде дайындап жүреміз. Енді таңғы асқа осы ботқа жеуді әдетке айналдыру керек деп жатырады кейбір ғалымдарымыз, өйткені жасушалар көп дейді. Осыған қалай қарайсыз, енді сіздер өнер жолында жүрген адам болғаннан кейін сіздерді дене бітімдеріңізді сақтау керек, бет әлпеттеріңізге де күтім керек. Енді осылардың барлығы негізі тамаққа байланысты дейді. Өзіңіздің бір күндік тұтынатын тамағыңызды айта аласыз ба? Мен сүт өнімдерін өте жақсы көрем. Сүт өнімдер енді қазақтарда айтып жатады, ақ ішсең кішкене ағарасың деп. Сондықтан кішкене ағышып. Негізі қарағызды. Негізі қарағызды, оны көріп тұрсыздар ғой енді. Сондықтан кішкене ағару үшін бір кішкене ағышып, таңертең ағышып бастаймын. Мысалға сүт ішеміз, айран дегенде ақтардан бастаймыз. Судан бастамайсыз, мысалы әдетте мен таңертең тұрғаннан кейін екі стакан міндетті түрде су ішемін, өйткені мына ішкі ішек жолдарының бәрін тазартады. Ол дұрыс айтасыз, ол енді міндетті түрде су, судан кейінгі ары қарай бір таңертең кейбір кісілер бір тамақ ішіп, ас ішіп жатады, маған ондай жүрмейді екен, тек қана судан кейін тек сүт и айран іше аламын. Одан артық таңертең көп ас іше алмайды екенмін. Иә, оны қазір қосып жатырмыз, иә. Мына жерде қан қайта көзіме түсіп тұр. Не үшін қолданасың мені тағы да деп. Жаңа айтып өттім ғой, дәм беру үшін піскеннен кейін әрі қызарып, тестамызға қызыл беріп тұру үшін қосамыз. Тағы не керек біздің пиццамызға? Тағы не керек? Мына жақта шұжық тұр, тауық тұр, бұларды да турай берейін бе? Бұларды әрине турай беріңіз. Шұжықтан бастайын, шұжықтан бастай беріңіз. Шұжықты мен қалай турайын? Енді көлемін айтсаңыз. Шұжықты енді мына қызанақта турадыңыз ғой, сол сияқты етіп, дөңгелетіп турай беріңіз. Жұқа етіп және дөңгелетіп турау керекпін, иә? Жақсы. Сіздің пиццаңыз бәрін қосып жатырмыз, өте дәмді болатын сияқты осы. Сол енді сіздерге дәмді болу үшін бәрін қосып жатырмын енді барынша. Сіздерге ұнайды деген ойдамын бұйырса. Қазір дәмін татып, бағасын беретін боламыз. Жақсы. Басқа өнер жолында қандай жаңалықтарыңыз бар жұмыстарыңызда? Әндер жазып тұрасыздар ма? Қанша жасыңыздан бастап ән айта бастадыңыз? Өзіңіз туралы айта кетіңіз? Енді ән айтуды барлықтар ойлаймын. Енді кішкентайынан енді армандап, телевизорға қарап, Роза апаларымызға қарап, Мақпал апаларымызға қарап, барлықтары солай өнер ашылады деп ойлаймын. Соның ішінде бір Роза апамызды, Мақпал апамыздың, менің анам өте жақсы көретін, осы Роза апаларың сияқты әнші болсаңдар, Мақпал апаларың сияқты әнші болсаңдар деп армандап жүретін. Содан кішкентайымыздан басталды ән айту деген. Содан бері әлі анамыздың арманы орындалды деп ойлаймын, мен де әлі де ән айтып келе жатырмыз. Қай оқу орында оқыдыңыз? Мен Тараз қаласында актер өнер мамандығын бітірдім. Ал вокал жағын Московский институт культурада оқып жатырмын қазір. Бұйырса Алла қаласа осы жылы бітіремін. Енді болашақта қандай өзіңіздің ойларыңыз бар, бір армандарыңыз бар ма осыған жетем деген?
Өнерге келгесін, өнерді бастағасын, әр әншінің бір арманы, бір шыңына жету ғой енді. Қыз балаға енді кішкене өнердің шыңына жету, арғарай өнерді кішкене жеткізу, кішкене қиындау, бірақ сонда да шыңына, қай шыңына жеткенге дейін әлі тұрсудамын, әлі де тұрсамын. Аллахтың бұйыртқаны енді. Бұйырған шыңына дейін талпынсып, тұрысып, әрі оқып, әрі біліміздеп, біліміздеп, әлі жүремізде болайын. Кішкентай кезінде барлықтары сол әнші болуды, биші болуды, бәрі арманда бөтетін сияқты. Соның ішінде биші болам дедім, біресе әнші боламын дедім. Папам айтқандай милиция болғым келді. Енді кішкентай кезінде барлық адамдардың арманы көп болады ғой, бірақ соның ішіндегі бір әншілікті таңдаған екен. Әншілікті таңдап өттім. Ол тек қана енді өзімнің әкемнің, өзімнің анамның ғана таңдау емес, өзімнің жүрек қалауымда болды. Біздің қамырымызда дайын болып қалған сияқты, иә? Иә, дайын болып қалды. Бірақ енді бұны иін қандыру үшін дейді ғой, сондықтан бір 10-15 минутқа қоямыз. Енді бұны біз холодильник тоңазытқышқа қоюымыз керек па? Міндетті емес, осылай 10 минутқа ие қану үшін тұру керек. Жақсы, енді біздің қамырымыз 10 минут ие қанғанға дейін сіз бізге өнеріңізді көрсетіп бір керемет ән шырқап жіберсеңіз. Туған жердің тұғырында желбіреген байрағым, менің мына ғұмырымда ата мекен айбарым. О туған жер, сүйем сені жүрекпен, самалыңда жанға дәру сенің. Саған деген сағынышты тілекпен арналады асыл әнім менің. Сен менің тұмарым, сен менің шуағым, туған жерім ғажапстан, Қазақстаным. Сенің тұлпарыңмын, сенің сұңқарыңмын, туған жерім ғажапстан, Қазақстаным. Өте керемет дауысыңыз, жағымды әдемі екен. Рахмет. Біз нанымызды жайып жатырмыз, иә? Қанша? Нанымызды дайын болды. Енді анаңыз нан жайуды үйреткен шығар, иә сізге? Енді мен көбінесе ағам мен жеңгемнің қолында өстім, сондықтан жеңгем бұрын нан жай, ананы жаса, мынаны жаса деп айтқан кезде кішкене ашуланатын едік. А бірақ қазір деген өте пайдасы тиіп, қазір жеңгемізге рахмет айтып жатырмыз. Бір білетін шығарсың, оқтаулардың түр-түрлері көп қой, қандай түрлерін осыны қамыр жаюға ыңғайлы негізі? Әсіресе пиццаның қамырын жаюға. Барлық оқтаудың өзі қолданып білсең барлығы жақсы. Бірақ енді қазір кейінгі уақытта осындай кішігірім бір оқтаулар шығып жатыр. Бірақ енді біз енді ауылдан да кішкентай оқтау болған жоқ. Біз деген метр-метр жарым оқтаумен қолдандық. Кішкентай болсақ та. Оның өзі анамыздың сынау 30 жыл, 20 жыл бұрынғы оқтау дейсі ғой. Дұрыс айтасыз. Иә. Сондай оқтаумен жасадық, ол бір метр-метр жарым оқтаудан кейін, анда кішкентай оқтауларды қолдану енді маған ештен емес сияқты. Енді батырға оң қолда, сол қолда бір дейді ғой. Бәрін жасап аласыз. Біздің қамырымызды, нанымызды, тестамызды дайын болды. Енді бұның жаңа қалыңдығы қаншалықты болу керек, қанша сантиметр болу керек көрермендерге түсіндіріп айтып өтсеңіз? Әрі біздің қамырымыз қазір жіңішке болған сайын дәмді болады. Көбінесе ірімшігі, дәмдегіштері көп болу керек дәмді болу үшін. Жаңа біздің дайындаған тауығымызды турауға ұмытып кеткен сияқтымыз. Бұны қандай турайын? Сіз тауықты турай беріңіз. Тауықты уақыт етіп тұрай берсеңіз болады. Енді қараңызшы, мына тауықты қарап тұрмын, дәмдеуіштер қосылған, арнайы пісірілген екен, иә? Арнайы пісірілген. Ол өте дәмді болу үшін тауыққа үйдегі дәмдегіштердің қандай дәмдегіш бар, соның бәрін қосып дайындай берсеңіздер болады. Араластырып дәмдегіштерді духовкаға бір 10-15 минут салып алуға болады. Турап жатқан дұрыс қой, иә, қалыңдықтары барлығы. Иә, дұрыс, турай беріңіз солай. Пиццаға бізге енді әрине
томат дейді ғой. Томатымызды қолданамыз. Ең бірінші, осыны қолдану керек, е? Томатымызды қолданамыз. Томатқа да дәмдегіштер қосуға болады. Адамдар өз қалауы бойынша. Ана жерде бізде қазір енді сіздерге арнайы дайын қылдырып әкелдім. Дайындап әкелгенім, ішіне петрушкасы бар дәмдегіштерін бәрін қосып дайындап әкелдім. Біз томатымызды салып болдық. Енді келесі ірімшігімізді саламыз. Біз ірімшікті арнайы үкіштен өткізіп алдық. Ірімшіктің де адам өзінің қалауы бойынша. Ірімшіктің түрі көп қой енді. Маған кішкене дәмі ашылауы дұзды дейді ғой. Сондай ұнайды. Енді кейбір жағдайда, мысалы үй жағдайында ірімшіктерін барлығын үстінен қойып жатамыз, барлығын салып болғаннан кейін. Енді пиццаның құпиясы осыда екен, иә? Көрерменге қарап алыңыздар, міндетті түрде пиццаны дайындағанда ірімшіктерді томаттан кейін өткіштен өткізіп салу керек екен. Ал енді осы дайындағанымызды қанша градустық пешке салуымыз керек? Қанша минут тұру керек? 180 градусқа, 1-10 минутқа салып аламыз. Жақсы, дәл қазір онда пиццамызды 10 минут тұрға қыздырып шығайық, е? Ал кеттік. Кеттік. Ал Әсел, біздің пиццамыз дайын болған екен, тез дайындалған. Сіздің пиццаңыз, өзіңіз дайындадыңыз, енді өзіңіздің қолыңызбен кесіп, дәмін көрейік, одан кейін көрермендерімізге нәтижесімен бөлісейік. Мен ассорти дайындадым ғой енді. Кейбір кісілер өте шұжықты жақсы көреді, кейбірлері помидорын жақсы көретін болғасын, кім қай жағын жақсы көреді, сол жағын бөліп, осылай кесіп, жей беруіне болады. Әсіресе осы пиццаны негізі итальяндықтар көп пайдаланады, е? Италияда. Пиццаның тарихы сол Италияда басталған ғой енді. Дегенмен естуімше осы пицца ол жақта енді паста дейді, ұн тағамдарын көбірек пайдаланады ғой. Мына ұн негізі адам денсаулығына да кішкене зиян тигізеді екен. Ол жақта пайдаланатын ұндар өте жоғары сұрыпталған ұндар қатарына жатады екен. Сондықтан оларда ұн тағамдары көбірек екен. Біздің де елімізде жасалатындықтан бидай тағамды ондай зияны жоқ. Біздің де енді өнімдер жаман емес деп ойлаймын. Әсіресе шетелдіктер біздің өнімдерді өте таза деп, жақсы деп өте жақсы қабылдайды. Әсіресе мына көрші елде Қытайға барған кезде маған айтып жатады Қытайдың қазақтары. Сіздердің қандай тағам келсе де бізге деген өте пайдалы тағам деп қабылдаймыз дейді. Себебі сіздерде қоспа жоқ, ештеңе жоқ деп. Ол кісілер енді көп қоспа қолданатын болғаннан кейін біздің Қазақстанның өнімдеріне өте қатты қызығады. Сондықтан мен ойламаймын, енді Қазақстанның ұны итальяндық ұндардан кем емес деп ойлаймын, артық болмаса. Жақсы, енді біз дәмін татып көрейік, е? Қас болсын, сізге осы ассорти қып жасадым ғой, енді сізге қайсысы ұнайды, маған айттыңыз, мен сізге сол пиццаны ұсынайын. Енді мына кішкене қызанақ пен тауығыңыз қосылғаннан бере қойыңыз. Жарайды. Мен пиццаның өзінің жеуінің де әдісі бар ғой. Қазір пиццаны негізі пышақпен кеспей ақ, оны былай, өзін осылай жеген. Ас болсын. Дәмді ма? Күшті. Ас болсын. Ас болсын. Қамыры да өте жұп жұмсақ. Сіздер үшін енді барынша тырысып бақтым. Ас болсын. Енді өзіңізде ауыз тиіп көріңіз, өзіңіз жасағаныңыздан. Мен ауыз тиіп алдым. Өте дәмді. Айтуға сөз жоқ. Енді бұл рецептілер осы мейрамхананың рецепті бойынша жасалып жатыр ғой, иә? Мейрамхананың рецепті бар. Әрі өзіміздің
қалауымызша қосқанымыз бар. Дәмді болу үшін енді барынша тырыстық. Жақсы, үлкен рахмет бізге осындай керемет тағам түрімен таныстырғаныңыз үшін. Енді біздің көрермендерімізге өзіңіздің бір тілегіңізді айтып жіберсеңіз. Барлықтарыңызға біріншіден әрине денсаулық тілеймін, бақыт тілеймін, арман тілектеріңіз орындалсын. Осындай көңілді жақсы бір кештерде жолығып жүрейік. Ас жеп жүріңіздер, денсаулықтарыңызды күтіңіздер, барлықтарыңыз аман болыңыздар. Жақсы, үлкен рахмет сізге тағы да. Мен көрермендеріңізбен қоштасып кетейін. Құрметті көрермен, осымен біздің бағдарлама уақыты аяқталды. Бізге демеушілік көрсеткен Ассорти отбасылық мейрамханасына үлкен алғысымызды білдіреміз. Дәл осы пиццаның құрамын жазып алып, үй жағдайында жасап көріңіздер, сіздерге ұнайды деген сенімдеміз. Үлкен рахмет, келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Пиццаны дайындау үшін алдымен қамырын әзірлейміз. Ол үшін бізге 2 стакан ұн, 1/2 стакан сүт, 2 жұмыртқа, 1/2 шай қасық тұз, 1/2 шай қасық ашытқын, 1 үлкен қасық сұйық май, 1 үлкен қасық қан және 1 үлкен қасық майонез. Ал салмасына қалауыңызға байланысты саңырау құлақ, шұжық, тауық етін, тәтті бұрыш, қызанақ пастасы, ірімшік және қызанақ соусын пайдаланасыз.